Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен, Үрсем. Достар, бүгін біз деген мынау Роблокста, достар, яғни айтқанда, біз мынаны киіндірмейміз және біз осылайынан сәби болып, достар, анау оббилардан өтіп, короче, қараңдар, біз үлкейетін, достар, шал болатын боламыз. Короче, қараңдар, мына жақтан, короче, мына жақтан ойынды бастайтын боламыз. Давай, кеттік. Ал ең бірінші болып біздің балақай. Қараңдар, мен құртта қандай сәбимін, достар. Мына жақта +3 дейді, достар, және мынандай бар. Так, давайте, достар, біз +3 алайық. Ей, менің үстімдегі киімім қандай болып кетті, достар? Мәссаған, мынау деген малыш болдық, достар. Яғни айтқанда, үстіме бір түсті киім киіп алғанмын, қараңдаршы. Мәссаған, мына жақтан қазір нормально киімдер алу керек, достар. Менің өзімнің киімім жақсы сияқты еді да. Так, ой, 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 ё-моё, түсіп қалайын дедім. Так, давайте, кеттік, мына жаққа өтеміз. Ал, достар, сендер болсаңдар, смело лайктарына басып, біздің артамызға тіркеліп отырыңдар. Достар, қараңдар, мына жақта +10, +5 дейді. Давай, кеттік, достар, біз +10-ды таңдаймыз. О, міне, достар, қараңдар, мен уже 13 жастамын. Так, мына жаққа өтейік. А және, достар, сендер комментарийға жазып кетіңдер, сендердің жастарың қаншада? Достар, кеттік. Мынау че то бір түсті болды, достар. Так, қазір мен мынаны тағы да бір өсіру керек. Опа, мына қарай секіреміз. Так, тағы да мына жаққа қарай секіріп кетеміз да, и все, достар, мына жаққа қарай түстік. Қазір енді біздің жасымыз 13-те. Мынаны таңдасақ та болады, достар, бірақ маған қазірше мынау керек емес. Тау не екен? Давай көрейік, достар. Опа, +20, молодой возраст дейді, достар. Мәссаған, мынау уже 28 жаста болып кетті. Е мое, шаштарым менің ағарып кеткен ғой еще. Достар, мынау кәдімгі адам сияқты болып қалды ма да? Қараңдар, күшті, кәдімгідей андай качок сияқты болып тұр, әдемі жүгіреді екен еще. Так, кеттік. Ал біз қазір мына жақтан өтеміз. Опа, так, мына жақта секірмесең де болатын шығар да. Все, мына жақта, достар, -3 және -2 дейді. Так, мен қазір, давай, достар, -3 қояйық. 25 жастамын уже. Так, кеттік, мына жақтан қазір секіреміз осылай. Опа, мына жақта, достар, 20, мынау уже қазір мен 45-те боламын. Мынаны үш есе алсам, мен уже, достар, шал болып кетемін ғой. Е мое, мен да, конечно, достар, +20-ны аламын. Қараңдар, менің жасым 45-те, мен мынандай качок болып кеттім ба, не? Мен қазір шал болуым керек сияқты еді ғой. Так, давай, кеттік, мына жақтан онда смело өтеміз. Уже, достар, біз качокпыз. Е мое. Так, көбейту екі дейді, бөлу дейді. Так, достар, мен көбейту таңдаймын. Қараңдар, мә, менің түрім деген, достар, ұсқынсыз жаман болып кетті ғой. Қараңдаршы, 90 жасқа толып кеттім мен деген. Мә, мынадан да әрең секіріп тұрмын ғой мен. Жаңа мен жас кезім деген өте керемет сияқты еді. Давай, кеттік. Ал мына жақтан өтейік осылай. Опа, е мое. О, так, все, достар, короче, жат еттік. Енді мына жақта, достар, -10 дейді. Так, міне, достар. Ей, мынау 80 жас па? Мынаны қараңдар, достар, қалай болып қалдым мен? Түрім вообще қорқынышты болып кетті ғой. Так, мен қазір мына жақтан, достар, ой, ой, так, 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 анау бәсе, ананы күту керек. Қазір мен деген, достар, мына жерде жасаратын болсақ, қазір мен қалай болса да, достар, жас болатын боламын. Так, мына жақтан, о, -15 дейді, достар, мынаны алайықшы. Так, 65 жастамын ғой мен. Мә, менің түрім не болып кетті, достар? Қараңдаршы, е мое. Қазір мен қалай болса да, достар, 40 жасқа дейін бару керек. Ой, так, опа, мына жақта еще, достар, жаның жай толады екен. Так, өтіп кеттім мына жақтан смело. Мә, мынау қалай қартаймай жүр, достар? Мен уже шал болып, мен әрең секіріп жүрмін ғой мына жақтан да. Так, опа, мына жақтан осылай өтеміз, достар. Так, мына жақтан да, ох ты, смело өтіп кеттім ғой, достар. Так, ана қарай түсу керек маған. Давай, давай, кеттік. Опа, мына жақтан осылай. Все, достар, короче, мына жақта, қараңдар, мынандай бар и потом бөлу бар. Так, достар, мынаны таңдайықшы мен тағы да, мүмкін мені жас қылатын шығар. О, ей, түрім не болып кетті, достар? Мен 105-ке толып кеттім ғой. Так, еще менің сүйегім ауырып жатыр, достар. Так, қайтадан тірілу керек маған. Так, давай, давай, кеттік, достар. Мына жақта мен тез тез өтейін қазір, а то мен өліп қаламын, достар. Так, давай, давай, кеттік, мына үсте секіреміз. Мә, менің жаным кетіп жатыр, достар. +20, -15 дейді. Так, давай, кеттік, -15 алайық тез. О, міне, достар, нормально. Ой, мә саған, мен түсіп кеттім ғой, достар, мына жаққа. Е мое, мынаны бассам, не болады, достар? Так, -15. Так. Мәссаған, достар, мен қайтадан жас болсам болады екен ғой. Так, қазір мен қалай болса да ана жаққа, достар, тез тез өтетін боламын. Анау менен де тез жүгіріп бара жатыр ғой, прикинь, достар. Анау жас. Так, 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 опа. Қазір мен қалай болса да, достар, жас болып алатын боламын. Анау құлап кетті, прикинь, қараңдар. Опа. Так, ана, ой. Ана жастарға, достар, жол бермеу керек. Так. Опа. Ема, достар, қараңдар, өтіп кеттім мен анадан да. Все. Так. Опа. Мына жақтан енді, достар, арқайын өтеміз, қараңдар. Так, мына жерде, достар, бөлу 3 дейді. О, міне, қараңдар, мен қайтадан өте жас болып алдым. Так, бәсе, мен осындай болуым керек еді, достар. Мынандай шал болмай бар ғой. Так. Все, мына жақтан енді, достар, арқаны қазір өте береміз. Біз уже, достар, жаспыз. Так, жаңа мен осы жерде құлап кеттім да. Мына жерде абайлау керек, достар. Так. Опа. Тағы да, достар, минус 15. О, міне, қараңдар, мен деген андай құрт таққандай бөпе болдым. Осылай жүрген дұрыс екен ғой, достар. Мәссаған, шал болсаң, жаман сияқты ғой. Так. Кеттік, мына жаққа қарай өтеміз. Мен қазір ана жаққа дейін қалай болса, достар, тезден өтіп тастайтын боламын. Кеттік, достар, біз азғантай қалдық. Ортасына келіп қалдық қой, прикинь, уже. Давай, кеттік, мына қарай барып өтейік тез тез. Уже біреу құлап кетті, достар. Ё-моё, мына жақтан құлап қалмай, достар, нормально өтіп тастау керек тез тезден. Ал сендер болсаңдар, достар, видео ұнап жатса, смело лайктарны басып, біздің арнамызға тіркеліп отырыңдар. Так, ё-моё, опа, мына жақтан тоже. Опа, мына жаққа. Так, болды. Достар, мына жақта көбейту дейді. Так, минус 10 дейді. Мә, мен уже өліп қаламын ғой, минус 10 болса, достар. Так, мен сол үшін, достар, көбейту 3 боламын. Так, хотя бы, достар, мен 30 жаста боламын, прикиньте, нормально жүгіреді мынауда. Так, опа. О, так. Былайынан жүгіреміз. Опа. Все, достар, мына жақтан да мен арқайын смело өтіп кеттім. Так. Опа. Мына жақтан да өтемін енді. Так, нормально. Енді мен мына жақтан. О. Так. Мына, достар, мынаны неге мынандай қолдар қойып тастаған, мен түсінбедім. Прыгать дейді. А, секіру керек екен, достар, мына жақта. Так, жарайды. Енді ары қарай өтіп кетеміз смело. Так. Мынау қай жақ? Не істеуге? А, мына жаққа секіру керек. Все. Опа. Ох ты, құлап кете жаздадым, достар. Так, мен тыныш қана осылай өте берейін. О, жас болып келатырмын, достар. Так, мына жақта бөлу 5 дейді, достар, плюс 25. Так, мен давай мынаны алайыншы. Малыш болып қалдым ғой мен. Ё-моё. Так, анаң ар жағда, достар, неше еді мынау? Мынаны алу керек еді мен. Қараңдаршы. А, екі рет таңдауға болмайды дейді уже. Так, жарайды. Өте берейік онда, достар. Мен өте жай жүгіріп қалдым ғой. Ё-моё, 5 жасқа түсіп қалдым. Так, қазір мен үлкейіп алу керек, достар. Так, мен уже азғантай қалды, достар. Мен бәрінен ең бірінші келе жатқан мен болып тұрмын ғой, достар. Ё-моё, так. Давай, давай. Опа. Мына жақтан секіреміз. О. Так. Мәссаған, қараңдар, достар. Кеттік, мына қарай секірейік. Опа. Мына жақтан былай секіреміз. Так. Все, достар. Мен арқайын өттім, прикинь, мына жақтан. Ал мына жақтан аған, достар, қалай құламау керек пе жерге? Так, қазір мен онда өтетін боламын смело. Так. Ой! Мәссаған, достар, құлап қалдым мен. Так. Кеттік, қазір қайтадан обратно өтеміз. Достар, мен құтты қандай бөпе болғаным, мынау жаман болып тұр ғой. Ой, мынау не, экраннан шыға береді. Так. Опа. Мен құрттай болған соң, достар, дұрыс секіре алмай жатыр, прикинь. Опа. Ё-моё, достар. Мынау бөлу. Так. Ой, достар, мен бір жас болып қалдым ғой. Ё-моё. Маған үлкею керек қайтадан обратно. Ана жерден, достар, а то біз өте алмаймыз. Так. Мына жақта, достар, даже таңдайтын жер де жоқ қой. Қайтадан үлкейіп алайын десең. Так, кеттік ал. Қазір мен қалай болса да, достар, өтетін боламын мына жақтан. Так. Опа. О, смело, так. Ана жерге, достар, маған примерно 30 жас керек қой ана жақтан өту үшін маған. А то біз деген, достар, өте алмай қиналайын деп тұрық қой. Так, давай, давай, жүгір, жүгір. Біз бір жасқа қайтадан түсіп қалдық, достар. Кеттік. Аңғараңдар, көрдіңдер ма, анау қалай құлап қалып отыр. Опа. Так. Ой, именно, достар, осы жерде шығады екен да, так. Опа. Ё-моё, достар, что-то мынау қиындап жатыр. Мынаны қараңдар. Арасы өте қатты ашық тұр. Так. О, өттім, достар. Так. Мына жаққа енді, опа. Так. О. Так. Ё-моё, достар, тағы да құлап түстім мен, прикиньте. Мен вообще 0 жасқа түсіп қалдым, достар. Өте құттақандай, достар, бөпе болып қалдым ғой мен деген. Ё-моё. Так, жарайды, кеттік ал. Көрейік енді. Мен мынадан, достар, точно өте алмайтын сияқтымын. Так. Әлде сендер де, достар, мынадан өттіңдер ма? Давайте комментарийға жазып кетіңдерші, достар. Так. Ең соңғы жаққа келгенде, достар, что-то қиындап кеткенін айтсаңдаршы жаның. Ал басқаларына, достар, өте оңай өтіп жүрдік қой біз. Так, опа. Мына жақтан секіреміз. Мынау құрттақандай сәби, достар, сондықтан ол вообще секіре алмайды, даже 0 жаса ғой, ё-моё. Так, мына жақтан былай. О, көрдіңдер ма? Қалай құлап түстім. Так, мына былай жақындата қояйықшы, достар. Так. Опа. Қараңдар. Қалай секіріп отыр. Опа. Ё-моё, так құлап түсін едім ғой. Оп. Так, мына жерде, достар, тактикамен секіру керек па, бірдеңе ғой, қараңдаршы. Ой! Так, мәссаған, достар, мен құлап түстім тағы да. Так, қай жаққа барамын мен енді? Перезагрузить дейді. Жоқ, достар, мен қазір мына жерден қалай болса да өтетін боламын. Кеттік, ей, балақай. Қазір мен сені өткіземін ана жерден қалай болса да дейді. Соңына дейін ана подаркаға дейін апарам. Так, убить всех роль дейді. Мына жақта, достар, маған көмектесетін заттарым да жоқ қой менің. Ё-моё, мен құттақандай ребенок болып тұрмын. Так, давайте мына жаққа былай кетеміз. Опа. О, все, достар, арқан өтті мына жақтан да. Так, осылай секіріп өтеміз. Ой, ой, ой. Так, өтеміз осылай. Давай, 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 мен сенемін саған, е, балақай. Өт, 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 тез, тез, тез. Так, келіп қалдық, достар, қараңдар. Опа. О, мына жақтан өттік. Енді, достар, мына жер енді сәл-сәл қиындау. Так. Опа. Ё-моё, қараңдар. Так. Ой. Так, мына жақта, достар, мен жүгіріп барып секіру керек. О! Мына жақтан тоже, достар. Так, прикинь, өттім, қараңдар. Ё-моё, мына жақ енді, достар, что-то қиын сияқты. Так. Икс. Опа. Ой! Мә, мен, достар, қай жаққа түсіп кеттім? Так, қазір мен, достар, қалай болса да 30 жаста қалуым керекпін. Сонымен мен арқайын өтем, достар. Мынау 0 деген жас өте жаман екен. Так, осылай өте берейік. Что-то қазір мен кәдімгідей артта қалатын сияқтымын бар ғой. Так. Опа. Әлде мен дұрыс секірмедім ба, достар, түсінбей қалдым жаңа жерде. Ой! Ё-моё, достар. Так, мен ана жаққа барып кішкене үлкейіп келемін ау деймін, походу. Мына жақта қанша еді мынау, достар? Так, көріп келейінші барып. Опа. Так. Мынау қанша жасайды, достар? Мына жерде әлі минус па? Бөлу екен. Так. Маған 5-5 плюс. О, қараңдар, достар. Так, плюс 40 берді маған. Так, мен енді осымен, достар, смело өтем, қараңдар енді. Так, осылай бара береміз. Опа. Бәсе, достар, маған осындай жас керек қой. Ё-моё, мына жақта плюс 20 дейді. Так, 60 боламын ғой, та? Так, мына жерден, достар, нормально мынау. Так, қазір осылайынан бара берейік. Опа. Қазір мен қалай болса, достар, жас болып аламын қайтадан. Сол кезде тез-тез жүгіретін боламыз, достар. Қараңдар, енді мына жақтан смело өтіп жатырмын. Мынау қалай құттақандай болып жүр? Мен мынандай шау болып кеткем. Ё-моё. Так. Көрдіңдер ма, достар? Анау бізде қалып қойды. Ал мен болсам тез-тез жүгіріп өтіп жатырмын. Так. Мына жаққа осылай. Опа. Так. Опа. Мына жақтан, достар, енді мен арқаны өте. Мына жер что-то қиындау, достар, енді қараңдар. Минус 10 дейді. Так, давай мынаны таңдаймыз біз деген, достар. 50 жасқа толдық. Опа, мына жақтан енді, достар, походу смело өтетін сияқтымын. Так. Ой, ой. Опа. Все, достар, мына жақтан да арқайын өтіп кеттім мен смело. Так. Мына жақтан былай секіреміз. Опа. Так, мына жақта секіретін жер бар ма? Мынау бар екен, достар. Мәссаған, мен қай жаққа кетіп қалдым, достар? Опа. Сендердің маған деген, достар, көмектерің керек. Давайте смело лайктарны басып, достар, поддержкалеріңді жазыңдар комментарийға. Так, кеттік, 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 кеттік. Опа, давай, давай, 50 жастамыз біз, бізге әлі ұту керек бәрін. Давай, кеттік, ұш, ұш. Так, қаяқта мен? А, мына жақта екен, достар. Так, жүгіреміз осылай. Ой, о, достар, құлап кете жаздадым ғой мен. Так, осылайынан өте береміз. И, достар, енді мына жерде маған минус 25. О, молодой болдым, достар, 25 жастамын. Так, мына жақтан енді осылай өтеміз смело. Так, мен қайтадан, достар, құрт таққандай бөпе болып қалмау керек маған. Ой, қиын болады. А, так, опа, о, достар, смело өтіп келе жатырмын. Так, құлап қалмау керек маған ең бастысы. Так, көрдіңдер ма, достар, мына жерден де арқайын өтіп жатырмын, қараңдаршы. Так, о, мәссаған, достар, мына жақтан смело өтіп кеттім мен, қараңдар. Ой, достар, біз тағы да құлап қалдық. Короче, достар, бізде осындай режим болды. Біз енді осылайынан нормально 25 жаста қала берейік, қартаймаймыз да және үлкен де болмаймыз. Осындай, достар, жас болып қалдық. Ал ендеше, достар, сендерге видео ұнаса, біздің арнамызға тіркеліп және лайктарны басыңдар. Достар, сендермен болған бұл мен, Рүстем, және менің 25 жастағы, короче, ағам десем де болады. Ал, достар, барлықтарыңа давайте, сендермен болған Рүстем. Қош, сау болыңдар, пока, пока, чао, достар, давайте.